Солтүстік Қазақстанда 87 елді мекенді су басуы мүмкін. Тасқынның алдын алу үшін гидрологиялық бекеттерде бақылау күшейтілді. Биыл қар көлемі әдеттегі мөлшерден 2,5 есе көп. Мамандардың айтуынша, әсіресе Уәлиханов, Ақжар және Тайынша аудандарында қауіп басым. Себебі аталған аймақта жердің беті 1,5 метрге дейін қатып қалған. Қазір ауылдардағы қар шығарылып жатыр, инертті материалдар әзірленуде. Выше среднегодичных значений на 57%. Если у Зиндега Алгалгору Кубжилдах Мульчердин, Елюжита Пайзлагуб, область Агунтоз, гидрология Алгпикет, Чумстептер, Кунжилна Бастаганда, Эртурца Отца, Инсудинги Нюльчеп, Ахпарат Перетн Буламс, Шарну Зиндер, Сеурдунг Бастанда, Арнаснан Асумумкун, Одангин Ресугой Малар, Тасу Ахтимал.